енді несие алу жеңілдеуі мүмкін ұлттық банк кредит алған кезде тұтынушының алдына шығатын 40 түрлі комиссияны төрт есеге қысқартты бұған дейін қалауынша комиссияны тағайында оның көлемін өз бетінше орнатып келген банктер мен микроқаржылық ұйымдар 11 түрлі комиссияны ғана борышкерлерге енді міндетті ялады. яғни бұл банктердің жасырын комиссиялары мүлде жойылады деген сөз бе тілшіміз жанар жолтаева анықтап көрді екінші деңгейлі банктер мен микроқаржылық ұйымдар арасында арнайы мониторинг жүргізген ұлттық банк қаржы институттары несие берерде тұтынушыға қырық түрлі комиссия жүктейтінін анықтаған әлбетте оның ішінде жасырын комиссия түрлері де жетерлік қарыз алушының төлем салмағын жеңілдету үшін реттеуші банк аталмыш комиссиялардың он бірін ғана таңдап қалдырыпты та. если национальным банком будет выявлены факты егер ұлттық банк жылдық тиімді сияқы мөлшерлемесін есептегенде банктер тарапынан тізінде көрсетілмеген комиссия түрлерін анықтаса онда қаржы институттарына айыппұл салып лицензиялар тоқтатылады зерттеу нәтижесі көрсеткенде екінші деңгейлі банктер ең жоғарғы үстемақыны кредитке қызмет көрсеткені үшін және қарызды берген үшін алып келген кей жағдайда мындай үстемақы несенің екі пайызына тенгеліп отырған яғни 1 миллион теңге несе алсаңыз оның 20 мыңы бір ғана комиссияны өтеу үшін ғана жұмсалып келген Комта каком то банке это была комиссия за обслуживание банковского счета да бір банкте несиеге қызмет көрсеткені үшін ғана комиссия алынса екінші банк қызмет көрсеткені үшін де өтінішті қараған үшін де құжаттарды тапсырғаны үшін де несиені беру бермеу жөнінде шешім шығарған үшін де шот ашқан үшін де тұтынушыдан ақша алып отырған ал дәулет әбжанов комиссияның саны қысқарғанымен банктер оның көлемін үстемелеп жіберуі әбден мүмкін себебі ұлттық банктың екінші деңгейлі банктер мен микроқаржылық ұйымдардың комиссияға қояр тарифтерін қадағалауға құзыры жетпейді Сонда сондай ақ маман реттеуші банк бекіткен 11 комиссияның ішінде әлі де тұтынушыны артық шығындайтын қажетсіз комиссия түрлері жетерлік деп отыр часть комиссии ә, на мой взгляд она заведомо незаконна комиссиялардың бір бөлігі менің пікірімше мүлде заңсыз мысалы ағымдағы шотты ашып оны жүргізуге қатысты бұл комиссияның өте танымал түрі алайда бұл банктің ішкі есептік шоты оны банк өзінің жұмысын реттеу үшін ғана ашады сонда тұтынушы оған неге қосымша қаржы төлеу керек заемға қызмет көрсету оны ұйымдастыру сияқты комиссия түрлері де мүлде түсініксіз тұтынушыға ешбір қажетсіз әбжанов банктерге қатысты талап күшейтілгенімен тұтынушы қырағылығын жоғалтпауы тиіс деп санайды заңгер әлі де келісім шартты мұқият оқып қол қоярдың алдында жылдық тиімді сыйақы мөлшерлемесіне көңіл бөлуге кеңес береді жанар жолтаева думан сүлейменов информбюро отыз бірінші арна алматыдан